Сәлем оқушым, глюкоза білім беру орталығына қош келдің. Өзіңмен бірге географ ұстазың Ерасыл ағай. Бүгін біз өзіңмен ғаламдық мәселелер тақырыбында ұбт-дан келетін сұрақтарды тақырыпты талқылайтын боламыз. Кеттік, ғаламдық мәселелер дегеніміз ең бірінші не? Ғаламдық мәселелер барлық адамзатты қамтитын, яғни түбегейлі осы жерде қаншама адам өмір сүреді, соларды қамтитын, адамзаттың бүгіні мен ертеңіне қауіп төндіретін және шешілуі үшін барлық елдер мен халықтардың бірлескен әрекеттерін талап ететін мәселелер. Яғни бізге бір анандай таныс, вселенной Марвелдағы таныс келген сияқты угроза келіп тұр, соны бүкіл әлем болып алдын алуымыз керек. Вот осындай үлкен мәселелерді, яғни ғаламның жойылып кетуінің мәселесін біз осындай ғаламдық мәселелер деп атаймыз. Енді ғаламдық мәселелеріміз: біріншісі бейбітшілікті сақтау, яғни соғыс болдырмау, азық-түлік мәселесі, аштықтың алдын алу, экологиялық мәселелер, ғаламдық жылыну сияқты, энергия мен шикізат мәселелері, яғни қазіргі таңда бензин, олардың алдағы біздегі болашақта азаюы, демографиялық мәселелер, адам санының көбейіп жатуы, дүниежүзілік мұхитты игеру, яғни дүниежүзілік мұхиттың ластану мәселелері. Енді бейбітшілікті сақтау мәселелері дүниежүзілік соғысты болдырмау және жаппай қарулану мен әскери шығындарды азайтуды қамтиды. Қазіргі таңда елдің әскери қуатын арттыруға арналған, яғни бүкіл елдегі заводтар тұрады, көп ақшаны тұрады, осы әскери салаға құяды. Біз осы саясатты милитаризм деп атаймыз. Милитаризм қазіргі көрінісі дүниежүзіндегі ірі елдердің барлығында бізде көрініп отыр. Оның себебі олар өте үлкен қаржыны мына аштықтың алдын алу немесе басқа да елдерге көмектесуге емес, өзінің әскери қуатын күшейтуге арнап жатыр. Ал енді керісінше әскери экономиканы бейбіт мақсаттағы өнім шығаруға көшіру, яғни бұл демилитаризация деп аталады. Яғни оқушым қара, бізде осы әскери танк шығаратын заводтарды машина шығаруға, комбайн шығаруға арнау, немесе оқ шығаратындарды тұрмыстық техниканы шығаруға арнау деген сияқты, осылай бүкіл біздегі әскери заводтарды, әскери өндірісті өзгертетін болса, бұл демилитаризация. Әскери өндірісті күнделікті адам тұрмысына қажетті өнімдер жасауға көшіру, бұл конверсия деп аталады. Яғни уже толықтай өзгерту. Енді лидерім, келесі бізде энергетика және шикізат мәселелер. Бұл да бізде өте үлкен мәселе. Оның себебі қазіргі таңда осы мұнайдың азаюы, мұнайдың алдағы уақытта бітуі, одан кейін көмірдің бітуі деген сияқты үлкен энергетика мен шикізатқа қатысты мәселелер бар. Егер де осы энергетика мен шикізат бітетін болса, адамзаттың өмір сүруі қиындап кетеді. Яғни бірден тас ғасырына түсіп кетеміз. Енді осы жерде бізде әр шикізаттың өзінің қоры бар. Бізде Реймер мен Вольскийдің осы минералдық шикізат қорына арнайы жасаған мәліметтері: мұнай 270-300 миллиард тонна қоры бар, жылына 3 миллиард тоннадан жұмсалып жатыр. Бұл 30-50 жылға жетеді деп барланған. Табиғи газ 145 триллион метр куб тоннасы бізде осыны қоры бар екен. Ол бізде 30-60 жылға жетеді. Көмір бізде 200 жылға жетеді. Торф энергия үдерісі мәрдімсіз болғандықтан бұл бізде торфты қатты қолданбайды. Атомды энергия қоры 300-де сарқылмайды. Сондықтан қазіргі таңда осы атомды энергияны Қазақстанда салып жатыр, осы атомды электростанцияларын, және де осы болашақтың энергиясы деп алынуда. Су энергетикасы тоже қоры жөнінен осы 300-де ешқашанда сарқылмайды. Күн радиациясы тоже ешқашан сарқылмайтынға жатады. Мыс қорғасын күмістер 15-20 жылға жетеді екен. Енді осы энергетика мәселелерді шешу жолының басты негізгі бұл атомдық энергетика. Қазіргі таңда 32 елде бізде атомды электростанциялар бар екен. Бұл әлем бойынша дүниежүзінде өндірілетін электрлардың осы атомды электрға 11% тиесілі. Атомды электростанциялардың электроэнергиясы өндірісіндегі Францияның үлесі бізде 72%. Яғни лидерім бізде ұбт-да осындай сұрақ келеді: атомды электростанцияларынан бізде ең жоғары дамыған мемлекет. Ол бізде Франция болады. Ал осы атомды электростанцияларға қатысты апаттар да бар. Мысалы 1986 жылы Чернобыль атом электростанциясында болған жарылыс Қазақстан үшін ұзақ уақыт атомдық қару мен энергетикадан бас тартуға себеп болды. Одан бөлек бізде Фукусимадағы 2011 жылы цунамидің әсерінен Жапониядағы атом электростанцияның жарылысы бар. Міне осындай үлкен апаттар да болып тұрады екен. Енді дамушы елдердегі ғаламдық мәселелер, демографиялық мәселе және азық-түлік мәселесі бар. Бізде 18 ғасырда Мальтус азық-түлікпен қамтамасыз ету мүмкіндігі туралы айтылған, және де халық санының артуы аштық пен жоқшылықты тудырады дейтін өзінің осындай ойын білдірген болатын. Ғалымдардың бізде осы есептеу бойынша әртүрлі категорияларға бөлінеді. Яғни мемлекет өзінің азық-түлікпен қамтамасыз етуі бойынша. Азық-түлік өнімдерін экспортқа шығаратын елдер, яғни өздеріне де жетеді, и сыртқа шығаруға да қабілетті басқа елдерге сатуға. ақш, Канада, Австралия, Евроодақ елдері және Франция мен Венгрия. Азық-түлік жетіспейтін, бірақ оны сырттан сатып алуға қаржысы жететін бұл бізде Жапония екен. Азық-түлік өндірісі жергілікті сұранысты әрес қамтып отырған Қытай, Үндістан, Оңтүстік Америка елдері.
азық-түлік жетіспейтін, бірақ өзін-өзі қамтамасыз ету үшін өзінің табиғи ресурстарын активно, яғни белсенді түрде сатып жатқандарымыз Мысыр, Индонезия, Пакистан және де Филиппин елдері. Жан басына шаққанда азық-түлікпен қамтамасыз ету жағдайы төмен елдер бұл Африканың Сахарадан оңтүстікке қарай орналасқан мемлекеттері. Халық санының артуы, аумақтың ресурстық мүмкіндігінің жоғары болу себебі азық-түлік дағдарысы басталған елдер бұл Гаити, Непал және Сальвадор екен. Міне осындай бізде азық-түліктің жетуі және жетіспеуі жағынан проблемалар көрініп жатыр. Енді ғаламдық азық-түлік мәселесіне әсер ететін факторлар, яғни неден туып жатыр? Физикалық, географиялық жағдай және халықтың орналасуы, яғни оның егін егісе ала ма, мал өсіре ала ма деген сияқты физикалық, географиялық жағдайы, көлік және байланыс құралдарының дамуы, әлемдегі саяси жағдай, яғни соғыс болып жатыр ма, болмай жатыр ма, дүниежүзілік экономика мен сауда қатынастары. Міне осындай факторларымыз бізде азық-түліктің дағдарысына әсер етеді екен. Енді Сомали аумағындағы аштықтың себебі, Сомалида бізде үлкен аштық болып жатыр. Оның себебі елдегі саяси тұрақсыздық, яғни еліміз екіге бөлініп кеткен. Біреу Сомали және Сомалиленд болды. Мұсылмандар мен бізде басқа дін ағымы болып, осы екі қақтығыстың әсерінен өте үлкен азық-түлік болсын, ешқандай прогресс болмауда елде, сондықтан да аштық болып жатыр және жиі қайталанып жатқан құрғақшылық. Енді ғаламдық аштық индексі 2018 жыл бойынша бізде елеулі аштық деңгейдегі елдеріміз бар. Бұл Ауғанстан, Пакистан, Үндістан, Мьянма, Бангладеш, Филиппин, Солтүстік Корея және Индонезия елдері. Одан кейін үрейлі аштық деңгейі Чад, Сьерра-Леоне, Мадагаскар, Замбия, Судан және Либерия. Одан кейін төтенше қиын деңгейдегі елдер бұл орталық Африка Республикасы. Осыны бізге лидерім обязательно жаттап алу керек. Бұл ұбт-да саған міндетті түрде келеді. Енді дүниежүзілік мұхит мәселелері. Жалпы қазіргі таңда дүниежүзілік мұхит суларының ластаушы 4 тобы бар. Ең біріншісі материктік қайраңдағы мұнай өндіру. Яғни бізде осы мұнайды өндіріп жатқан кезде жердің астынан мұнай шығып кетеді. Сол арқылы біз мұхитты ластап жатыр екенбіз. Екіншісі өнеркәсіп орталықтары қолданған. Солардың бәрін бізде осы мұхиттарға, өзендерге ағызып жібереді. Сол арқылы химиялық түрде ластанады. Одан кейін үшінші ауыл шаруашылығында пайдаланып әртүрлі химиялық тыңайтқыштар, пестицидтер осы бізде ауыл шаруашылығына қолданып жатқан суларға түсуі. Төртіншісі радиоактивті қалдықтардың көмілуі және мұхит кемелері пайдаланған лас сулардың толық тазартудан өтпей құйылуы. Енді мұнай өнімдерімен аса қатты ластанған бізде аудандар бар. Бұл аудандарымыз көбінесе мұнай тасымалданатын немесе кемелер өте көп жүретін теңіздеріміз. Оларға Солтүстік теңізі, Балтық теңізі, Кариб, Жерорта және Парсы шығанағы жағалауы кіреді екен. Міне осы теңіздерімізбен Парсы шығанағы жағалауы біздің мұнаймен немесе әртүрлі осы химикаттармен ең қатты ластанған мұхиттарымыз. Оқушымыз мен сабағымыз өз мәресіне жетті. Бұл сабақта сен ғаламдық мәселелерді осы география ұбт-да келетін толықтай меңгердің. Келесі кездескенше өзіңмен бірге Глюкоза білім беру орталығы.